Сенің күлгін көйлегің. Очень глупая, как считают некоторые. А сама ты как чувствуешь? Сама этого не чувствую. Правильно делаешь, плюнь на некоторых. И на учительницу? Если бы не Сережа Лавров, я бы все 3 года в 1 классе просидела. Не было бы Сережа, нашел. Кешке қандай тамақ жасайын? Өзің қалаған тамағын жасай берші. Қойшы, сен айтшы, сен ұнайтын тамақ жасағым келеді. Ет ас. Ет асым кеп тұрған жоқ. Палау бас. Кеп тұрған жоқ. Манты жаса. Манты жасағым кеп тұрған жоқ. Сорпа қайнат. Сорпа қайнатқым кеп тұрған жоқ. Айналайын, өзің істегің келген нәрсені істей берсе. Қойшы, сен айтшы. Ей, жұмыртқа қуырды жаңа. Жұмыртқа қуырды. Жұмыртқа, жұмыртқа. Достар, біз мама екеуміз кухнядамыз. Мама бермей жатыр маған. Мен қонаққа келгенше қазанды бермей жатыр десеңші. Иә, енді мама қой, қой, демал, сен бүгін өзім істеп берейін деп маған бүгін не жасап жатсың, мама? Котлет и гарнир макарон. Иә, көп-көп рахмет. Екеуміз ұқсаймыз негізі, мама. Бәрі ұқсатады. Мен қайда келе жатырмын десеңіздер, Уля Буля Пуляның жолына келе жатырмын. Мен күтіп отыр ма екен, күтпей отыр ма екен? Ұялмай ашып кіріп алған деймін. Hello, baby. Қалайсыңдар? Жаным сол, қалайсыңдар? Амансыңдар ма? Кет жағыңдар. Қандар, балапандар? Витамин жеп жүріңдер. Иә, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Міне, екі келін қосылды. Бет қызарып кеткен, дала деген суық ысқансың. Иә. Қалайсың? Қош келдің, жақсы ма? Иә, сен күшті ғой, керемет. Қалайсың? Абылай қашып кеткен ма? Мен бүгін Абылайдың шаңырағындамын. Абылай деген шаршап жүр екен. Тойдан кейін қатты иә, есін жиып. Сен іздеп жатыр, менің оқырмандарым сен іздеп жатыр ғой. Абылай жерде көрінбейді ғой деп. Или сендердің оқырмандарың ба, білмеймін әйтеуір. Қайда деп сұрап жатыр. Абылай бар екен, түрі кетіп қапты. Бірақ бүгін Абылай мен Ұлболсын шаңырағындамыз. Өлтіріп котлет дайындап қойыпты. Уля, Буля, оқырмандарға память толып қалса, оқырмандарға бір сәлем салып жүрмедің ба? Оқырмандарға. Иә, сәлем салып берсе, әдемілеп. О, әне, қабыл болсын. Ұл тап, артынан қыз тап, егіз тап. Болмай қалмай әрі қарай. Иә, шаңырағына келіп бүгін өсек тайм. Ал құда бала. Қалайсыздар? Аман. Қайным жүр ғой. Жұмыстан енді келді. Иә, шай беріп жатыр. Күшті келін екен. Біздің үйге де бір күн бара тұрсын деген ойда айтамын. Ас болсын бізге. Жан. Оу. Мен сенің балапанымын ғой, я. Е? Мен сенің өміріммін ғой, я. Е? Мен саған Құдай бере салған ғой, я. А, сол қай күнәм үшін берді екен? Это все мне? Тебе. Тебе. А за что? Так,